TV. Исәмесіз Зүфәрәуі. Бүгін бізді әсір болып қалсын тапшыруында біздің дәуірінің көрнекілі шәхісі деп етсем, хеш де ұлғышмам. Сіздің жырларығызда енді біргіне бұғын тәрбейлім, мәген оны телезір құрайшыларығызда яқшы білі. Бүгін күнді сіз үш юнәлішіні бір ел алып барасыз. Сіз жүрші да, композитор да, Россия авторлар жәмғиетінде де сіз жетекші вазифасын башқарасыз. Шушы үш юнәлішінің сізге қойсысы яқынырақ, һәм қойсысы көбірек уақытыңызды алады? Аларның менә һәрбесенең үз вакыты бар икән. Күбрәк, мәсәлән, инде яшәрәк вакытта минем күп вакытымны, күп игътибарымны, күп теләгем минем күбрәк әлбәттә җырлау иде. Әлбәттә мин дә җырлар язу иде. Әйне менә күрәсең, еллар узган саен нигәдер мен үземдә аңлатып бирә алмыйм нәрсәгә икәнен. Җырлау, җырлар язу менә икенче рәк планга күчә башлады. Мин инде күбрәк менә шушы теге гади халык әйткәндә утырып шитерә эшкә күнегә башладым. Җырны да бит утырып кына иҗат итәсең. Юк, аннан түгел, җырны бит аны җырны тудырыр өчен аңа утырып эшләү генә кирәк түгел. Аңа көне-төне ул җыр синең күңелеңдә, йөрәгеңдә, акылыңда кайнарга тиеш. Ул шул вакытта гына туырга мөмкин. Димәк, вакыт уза-уза илһам сирәгрәк килә. Бәлкем алайга алайдадыр әйтә булмыйды. Илһам бар ул, аны әйтә булмый. Чөнки беләсем, элекке кебек, ничек дип әйтәм, ул ташымый. Иң зур уңыш китергән җырыгыз ул нинди җыр? Мин тагын әйтмәсем, аны җырларым минем Аллаһка шөкер байтак, инде алар халык арасында таралып, аларның күбесен хәтта халык җырлар дип тә йөриләр. Шуңа күрә мин аерым әйтә алмыйм, менә шул җырым минем иң популяр җыр дип. Россия авторлар җәмгыятендә эшләгән вакытта рәҗерше белән конфликт ситуациялар булган булмады мы? Юк. Алар белән сүзгә килгәнегез буламы? Юк, диярлек дәрәҗәсендә, чөнки ни өчен дисәгез, бу нәрсәдән тора. Мин үзем беренчедән җырчы, икенчедән үзем автор. Мин җырчының да хәлен аңлыйм. Мин авторның да хәлен аңлыйм. Шуңа күрә мин кадгый рәвештә җырчыга да бәйләнә алмыйм. Нигә син авторның хокукын бузасың дип? Чөнки мин алдан әлбәттә тырышам кисәтү ясарга. Чыннан да бик күп җырчылар моңа кадәр һәрбер җырны башкарырга мөмкин бер инде рөхсәтсез дип уйлыйлар. Ә бит чыннан да законда карала бөтенләй башка нәрсә. Бары тик җырларга мөмкин, бары тик авторның рөхсәтеннән генә башка. Ул менә публика каршындагы чыгыш ясау, анда башкару мөмкин әлбәттә. Авторның рөхсәтеннән башка җырны башкарырга мөмкин өйдә, кунакта, менә үзеңнең бер бәйрәмеңдә, анда булмасын ресторанда или бәлкем кафедә, ябык атмосферада, мәсәлән, мөмкин. Машинаңда барганда тыңларга мөмкин, беренче рөхсәтсез, беренче теге документсыз. Ә инде менә син инде публика каршына чыгарсың икән, кайда булса булмасын, радио, телевидение, концерт заллары, башка урыннар менә бу инде очракта әлбәттә кирәк авторның рөхсәте. Бу инде рөхсәт кенә түгел, менә шушы рөхсәт нәтиҗәсендә ул авторларга ниндидер булса күчерергә тиеш гонорарлар. Шул очрактан, чөнки автор бит инде шундый ул хезмәт кешесе, аның хезмәте бушка булырга тиеш түгел. Ә бит инде аңардан кайчандыр җырын сатып алганнар. Ул җыр өчен акчасын алган. Юк, зая алай түгел. Мәсәлән, элек вакытта мин әйтәм, совет ашырында күбрәк җырны сатып алу дигән нәрсә бөтенләй юк иде. Җырны авторлар яза, ул инде куллануга тапшырыла, аны мәсәлән, бер генә җырчы башкарырга тиеш дигән сүздә юк. Ул аны кем тели, шуны башкарырга мөмкин. Менә мәсәлән, Илхам абый Шакир бер җырны алып җырлады да, бу башка җырчылар аны ул җырны җырлай алырга тиеш түгел дигән сүз түгел. Һәрбер җырчы
Әгер дә ул законны рәвештә кулланырга исәбе бар икән бу җирне, ул аны алып җырларга мөмкин. Әгәр хәтерләсәгез, ул җырларда бер җирне менә безнең эстрадабыздан күп җырчы бар, ашун килмәгә бөтенесе җырларга мөмкин иде. Дөрес, әлбәттә, бу концертлар очрагында. Ә инде менә мәсәлән, радио телевидение барганда, радиода безнең иде бар бит инде элекке бары Құтсавет деген нәрсә. Әгәр сен нидә булса җирне алып барасың, радио кыздырырга, бу вакытта Құтсавет сиңа әйтергә мөмкин. Афу итегез, бу җир безнең инде фондта бар, бу безгә башка профессорда бу җир кирәк түгел. Әгәр дә инде син ул җирне тагы да камилләшкән рәвештә тәкъдим итмәсәң, җир булсын ишеңә яны яздырсаң, аны кабул итмәскә мөмкиннәр. Шуша башка башкаруда бу безнең ничек дип әйтим инде, выигрышны башкару дип әйтергә мөмкиннәр. Аны җырларга мөмкин концертта төрле җырчы. Ә бүгенге көндә кызганычка каршы хәтер инде шундый мода китте. Композиторлар булмасын, шагыйрьләр булмасын, җырларны сатып, үзләренең бүтән хокукларын башкаручыга тапшырып, җырчыга тапшырып, алар инде җырчылар үзләре шушы хокуклар белән идарә итәләр. Алар мөмкин ул җырны үзе генә башкарырга, ә инде кемдә булса башкару теләге белән килә икән, ул авторга мөрәҗәгать итми, инде шушы праволар кемнең кулында, хокуклар кемнең кулында, шуңа ирип мөрәҗәгать итә. Димәк, җырчыга мөрәҗәгать дигән сүз. Әлбәттә, булганы бар, мондай очраклар, мәсәлән, миңа бер җырчы мөрәҗәгать итә. Зөфәр абый, бу җырыгызны җырлыйм әле, дип. Бу күптәнге бик инде билгеле җыр, мәсәлән. Булган хәл. Һәм инде мен әйтәм, мине рөхсәт, дидем инде әлбәттә. Ха бер заманны миңа шушы җырны башкарган төп бирсе миңа шалтырата, нигә ул җырчы миннән килеп рөхсәт сорамады, дип. Әйтәм, ул нигә рөхсәт сораган тиеш. Ул җырның бөтен хокуклары бар тик авторларда гына. Мин аны бер кемгә бу җырның хокукларын биргәнем юк. Биреп тә торганым юк. Шуңа күрә аны яңа башкаручы билеп дөрес итеп минем яңа килгән. Әйне бар, шуннан да шундый җырлар инде ул җырны гомер буе җырлагач, ул үзенеке кебек җырын кабул итәләр. Ә бу алай түгел. Ә менә мәсәлән, кичкенә авылларда анда бит инде алар белмиләр дә инде концертлар ниндидер бәйрәм саен. Алар теләсә кайсы җырчының җырын башкарырга мөмкиннәр. Авылда үзе эшләнә. Әлбәттә. Бу бит бу очракта. Бу бит бу очракта, беләсеңме, алар беренчедән бу табыш алу өчен чыгыш ясау түгел. Алар белән үтешкәннәр ул җырны җырлап тамак туйдырмыйлар. Ул бары тик менә шушы бәйрәмнәрдә генә җырлау аларның төп төп ни итү бит кисәбе түгел. Алар мөмкин бары тик шушы әйтәм бит инде бу русча әйткәндә свободное пользование. Теге табыш алу нияте белән җырланылган сүз түгел. Менә шул нәрсә. Сезнең шәхетнең формуласы бармы? Хитның формуласы әлбәттә бар. Аны тәгаен бер кемдә беренчедән әлбәттә яза алмый. Әмма аның теге чистеп әйтәм, аның ниндидер булса трибуналлары бар. Беренчедән ул булга тиеш гади. Чөнки юкка гына милләр урысча әйтәләр, все гениальный просто диләр. Шуңа күрә гади булырга тиеш беренчедән, икенчедән аның сүзләре дә, музыкасы да кабатланмас булырга тиеш. Беләсеңме? Менә шу өч нәрсә булса, ул димәк хит булырга мөмкин. Гадилек, кабатланмас сүзләр һәм кабатланмас көй. Үзегез ят музыка тыңлаганда, менә аны кабатлармын, башка композиторны кабатлармын дигән курку юкмы сездә? Әлбәттә бар, мин күбрәк Аллаға шүкір, башқа авторлан қабатланғаным юқ дейерлік дәрежесінде. Мені өзімні ой вақыт қабатлағаным болғады екен. Шынки оның біз әр бір авторның аның тұра бара өзінің стилі барыққа келе башлай. Ана шушы стилден ол қызғанша қаршы шығып кету бей қиын. Аның шығып кетерге керек тә түгел енді әлбәттә. Шынки сенің өзіңнің езің өзің стилің болғаш, җырларың мен бүнчектер бер-берсенә
нендейдер болса, ашашлығы болса, бұл мен ойлауымша әлбетте начар нәрсе түгел. Әмі енді беге бет нәрсе түгел. Бұл өзіңі өзің қабатлау енді ол бұлырға мүмкін тегі простесілі бір мәртебе, екі мәртебе. Но енді өзің қабатлау тоже бек матур нәрсе түгел. Мәне 90-шы иыларда конкурент бұлырдай сізге кім бар еді? 90-шы иыларда бар еді бек көп яқшы авторлар, мәселен. Луиза Батыр Бұлғары, Риза Киярова, Фердар Мұртазин, Ильгиз Закиров. Мәне бұл жырларда, іншікті бәйті менде, инде популяр авторларын иде. Мен білесіз, мен жырлар жаза башлауымда бәйттеге, іншікті бәйтім, шырақлығына болған нәрсе, мына мен жырлай башладым өзім 80-ші жылдарда. Ол уақытта бақтың ісе шул бір екі үш композитор, популяр композитор бар еді. Ал жастылар енді байтақ. Мына жұма көре шушы күтіп тұрасың енді қайшан шушы композиторлар сенің жер жазып берер екен. Әлбетте олардың жырларын мен жырладым. Әмме бетінде бір екі жырлап жырлап қана концертқа шығып кетіп болмай. Сенің бұлға тиеш кемінде бір 15 жырың соллы мотор жырлар. Шуңа көре мына шушы жырлар жетмеу қытылығынан анан соң ондан арту бел икинчиден албетте шундай өзіңе ички байты менен ишеп башка кишиден була менен болмаска тийиш деп тырышып жазып карау. Мен умумен ойлойм һәр бир жырчы жыр язып карарга тийиш. Чөнки бүтін жырның бүт закондарын инструментальный музыкантлар түгел, ә жырши музыкантлар көбірек біле. Мен шо, вокал жанрының, вокал нешек етіп жырлар тұрға тиеш. Мен әлі қатырлей, менің білен шаған бір музыкант Баян Шамалай, мен де жырлар язар емін деп, мұражай әткені бар. Мен жазып қара, мен аңа бір-екі текст беріне, бұл жырларын язған. Бұл жырларын язғанда, мен мұны жырлаға тырышып қараған ем. Мен тәм, жоқ бұйтмен аметем, мұны жырлап болмайын, бұна мәте ойнап қына бұла байында. Мәтем жырның өз законлары бар, мәтем шоңа көрі аларына мәне шолтығы интервалар, онда скачаклар, нейдер мәне олар барысында білмесең, жырны язу қиын. Әлі оның үшін музыкант болуғына оз мәне шошы өзің жырлау керек. Жырны жырлап тудыра керек. Башқа түрлі, чүнкі ол бек мотор күй болуға мүмкін, әмі ол бек ауыр жырлануға мүмкін. Шоңа көрі жыр жазудың не бар тіге деп айтып болмай. Исалуының не бар, шүкліше де мүкліше деп айтарлар бек. Шоңа көрі жыр жазуда бір қарағанда бек жеңіл көп болса да, ол оның мұна бұл өзіне келген бүтін керек лейбірлерін өтеу бек қиын. Әмі жыршы боларақ популяр болуының сірі нәрсе дейді? Жыршыларының әзі біріншіден мен ойлым, жыршы үшін керек шулай популяр болу үшін бик көп шартлар. Біріншіден мына Илхам абай мәрхүмнің сөздері бар еді, интеллект болуға тиіш. Сенің әйтер сөзің болуға тиіш. Біріншіден. Сенің егер де көңілің бош болса, сенің де ішкі бетін интеллектің болмаса, жырлағанда көрініп тұра. Бұл кішінің интеллекті мына аузын ашқаш көрініп тұра, жырлай башау. Кім ол? Оның нендей дәрежесі, оның білім дәрежесі, оң дәрежесі. Оның интеллекті. Бірінші орында алып тұрамын. Оннан соңына тауыш. Оннан соң ол кісіге Құдай тауыш берсе, демек ол кісінің әйтер сөзі бар деген бола. Ол бір жырыны ауызасына жырладың аты ол, ана бет өзіңнің жүрегің арқылы, өзіңнің интеллектің арқылы жырыны тапшыра керек тамашашаға. Мына шоңа көре мен ойлым ең бірінші шырақта тауыш түгел, әлбетте интеллект. Оннан соң әлбетте Құдай сенге тауыш берсе, ол тауышқа түгел. Енді міне бір кімге де ұшамаған тембр, тембр нәрсе ол тауышының акраскасы, жоқ тауысының міне нешік деп айтайын өзінің яңғырашы. Хәр бір тауышыны кіші тыңлағанда танымаға тиеш. Ә бұл бит Илхам Шакиров жырлай оның тауышы, ә бұл Салават жырлай Салаваттың тауышы, ә бұл Әлфия Абзалов жырлай деп. Әгер сенің тыңнайсың,
Кем жерлесің мұна, Зайнеп та түгіл, кім де түгіл, кімсі кем, кем екен бұл. Біне, шоңа кірі кешінің, жершінің, өзінің тонырлық тауышы бұлға тейш. Зүфірай, бұл сіз 60 ешігізіне тұтырасыз зұр юбилей. Әзірлену барамы, зұр концерт қойып, мұна ұздырасығыз келемі, ейсейінді туғаннарығыз білен, білекегіне компанияда. Зай, мен өлем, икісі де болыр деп. Туғаннарда әлбетті күтіп тұра, юбилей болғанына. Хам енді мен өлем күтіп тұра, менім шошы жерсі еші достарымда. Шынке ола қоршында бек қиын болар еді. Менім өзімнің шошы туғарак датына ұздырмасам. Біріншіден әлбетті ол ұздырға тиешінде ижат, зор ижат кішесі болып. Онда менім жерларымның башқарушы ең популяр, ең матур жерларымның тұрған концерт. Популяр жерлаған түгіл, жершілар да әлбетті. Дұрыс әйтеді керек, артық тілеген бек зұр түгіл. Шынке әйтем, мен енді концертлардан біраз тұйыда башаным көбік. Әмі бұл керек нәрсе, бек керек енді. Ол түгі менім өзіме де керек, аннан соң тамашашыларға да керек. Хәм енді кім білебет, бәлкім менінен соңда әйтерлер, неге соң бұл Зүфір Қайырденов 60 жасқа өзінің юбилей кешесін ұздырмаған екен деп, бенефисін ұздырмаған екен деп. Керек, керек бұлға іш деймек енді, аңа әзір әкіріңе ойлайбыз бұл тұрда. Хәм енді әлі тағайын түгіл, қайда болашақ, қайшан болашақ. Менің өзімнің туған күнім августа болса да, августа енді тамашашыларына жиу ол ауыррақ. Оның мені өлем енді сол күз айларынан соң болар енді деп. Мына сахна тойдырды дейсіз. Әлік мұның хақта ойлайдырығыз мұны, ішлер мұнда қошандыр, тұйар мұн бұсақ. Мен ғұмарда ойламаған ем, сақына мені тұйдыр екен деп. Ол менің үшін ең, мұна нешек суларға керек, нешек етіп ашыға керек, шыра керек, мұна жырлау сақында менің үшін шолайды, ол бір наркотик еді. Нешек ені сақынаға шығу жырлау тұйдыр екен деп. Мұна көріп тұрасыз, бұлай екен, жырлапта тұйы бұлай екен. Мен енді қазір қай уақыт концертлап қарымда жырласы келіп кете, әлбетте мен бүтінде жырлау тұйдым, енді бүтінде жырлауым деді болмаймын, бары бір шол сайланкаларда ғана көбірек қатынаш концертларда көбірек қатынашаға тырысамын, шақыралар, қатынашамыз. Әйінде мен өзімнің сольный концертімді ұйыштырып жырласам дұрыс өте керек, бек келіп тұрмай. Әміне бәлкі сізге юбилей алдыннан бір әнді прощальный тур ясарғадыр? Татарстан, мен енді тіге чист английский оқыт дейлер бейт, шыпыртқа да. Анды турлар ясам үш, мен қатар емәлі мәрхім Кабзон да бейт. Әлі бір 4-5 мәртебе прощальный турлар ясап жүрген е, шоң шекілі мен керек нәрсе еп саламын. Соғышқа салып тұрмайсын, тамаша? Йоқ, әлбеттеге. Олар ойласындары әлі жырлар дейп, әкім білін, бәлкі мен яңадан яңа солыш ашылып кетіп, жырлысы келіп кетіп, мен яңадан жырлап жүре башлармын. Элвин Грейға конкурент болып. Әйе, кім білі. Әмін тұрмышығызның қойсы мезгілерін соғынып еске аласыз? Мұны аңсы қызық сұрау. Шынки мұны ешлік болса да, менім үшін ең де тулы қанылық білен ижат еткен жырлаған уақытылар мені менің өзімнің тұйымылауым білен өзімні шекті бәйтім ижат кішіші боларақ менің үшін ең де мені шошашыр ол 30-дан 45-лерге қадар. Мені ең менің ижатымның өмімен жершалық болмасын, композит болмасын ижатымның ең зор шешек атқан шыры шошу вақыт. Мені 15 жыл ішінде мен әйтер едім, менің дүрлеп яңған вақыт болды енді. Бұл сіздің үйленген, балалар өстерген вақытқа тұру келі? Әлбетті, бұл үйінде үйленген, балалар да енді башақ тегіне өскен вақыт. Шынке балалар бек кішкене болғанда артық бек көп шауып жүріп те алмай. Әмі шолай тұрып келейін, балалар шын мағынасында олар менің иқтибарымнан башқа көбірек өстілер. Аллаға шүкір, әнесілері менің үшін достойный
иптәш тә достойный хатын булып, бөтен авырлык күбрәк аңа туры килде. Гаилә буенча, балалар буенча. Зәңгәр күзләрегез турында сорыйсы килә, алар турында күп сорау бирәм сезгә. Үзегезнең күзләреме линзаларымы дип. Юк, минем тумышта шул күзләр иде. Мин әле хәтерләмим дә, уйлагандай беркем менә әйткән дә юк. Кемдер ирегетләрен, кемдер линза киеп йөргән. Юк инде бу. Линза киеп йөрү мөмкин, әмма инде линзаның төсен башка төсле сайлап, мин әле хәтерләмим. Юк, минем әтидән бирелгән күзләр. Ул инде безнең менә нишектер шунсы кызып, без бит гаиләдә 11 бала үскәнбез. 11-нең 5-се малай, 6-сы кыз. Малайларның бөтесендә дә зәңгәр күзе, кызларда бөтесендә дә кыңгыр күзе, әнинең күзләре. Менә шундый кызык нәрсә. Я, бүген дә менә минем улымда минем күзләр, ә кызымда әнисенең күзләре. Нигә дә шулай табигать шуңа тартады күрәсең. Сфера бу яшьлегезгә кабат әйләнеп кайтыйк. Беренче автомобилегез нинди иде? Менә ул чорда бик күп җырчыларның беренче автомобиле, беләсезме, көлсәгез, көлегез, көлмәсәгез, юк, беренче автомобиль АКА иде. Ул инде ничек кенә атамадылар ул АКАны, теге выкидыш дип тә атамадылар инде. Нәрсә генә юк иде. Әмма чыннан да ул инде автомобильне беренче булып кына калмады, ул минем өчен менә шушы йөртү буенча зур практиканы мен шунда уздым инде. Мен хәтерлим, аны ничә мәртәбә төртелеп, бәрелеп, аны инде күрмәгәне калмады. Ярты елда мен аның бөтен гомерен алдым инде. Мен аны ярты елда сатып та җибәргән. Иренер өчен бер дигән автомобиль. Ничә яшьтә сез аны сатып алдыгыз? Ул булды 92 елны. Ничә яшь булды икән мен? 33. Чөнки элекке вакытта бит автомобиль теге нидә мәзәкдә кебек средство передвижения түгел, ул роскошь иде. Анда хәзер генә ул бөтен кеше автомобильдә йөри. Элекке акча бар, автомобиль алу булмый иде. Аеруча менә шушы перестройка вакытларыннан соң анда бары тик талон аркылы гына, талон белән генә әле ул талоннарны алуы қоялар сиңа блат белән нинди генә ишекләр шакып, ниндиләр ишенә кермичә, мин үземдә менә әйтеп бетерә алмыйм инде, әлбәттә, ничек итеп әле ул АКАдагы бик авырдан гына миңа туры килде. Аның өчен кабинет министрга барып, чиратка басырга туры килә иде. Ә ул замада күпме торадыр ул АКА? Юк, аның бәясе 1,5 миллион иде. Ул вакытта акчаны 1,000,000 саный башлаганнар. Чөнки 90-нчы елгы реформадан соң 1,000,000 да бит инде китте безнең. Зөфрә, без сезне ике бала атасы икәнегезне беләбез. Мөгаен оныкларыгыз да үсеп киләдер. Аллага шөкер, әйе, оныкларым инде зурысына 10 яш булды. Уртанчысына 5 яш. Оныкчыгым инде менә кичкенәсенә 3 яш. Алар инде Аллага шөкер, алар аралашып булар рәхәтләнеп, алар инде теге бөтенләй теге күкрәк генә имеүче сабыйлар гына түгел. Һәм инде Алла бирса, тиздән әле бәлкем 4-нчесе булыр дигән өмет бар. Ә оныкларыгызда иҗат кешеләре күрәсезме? Бәлки сезнең оныкларыгызда да мин аларны күрәм, әлбәттә, аларның менә мин юридикә тикшерип тә карыйм, аларның теге ишетү сәләтләрендәге бер дигән ишетү сәләтләре, ул теге интонация буенча, теге ритмика буенча бик яхшы. Әмма моны битендә бар тегаларның әтиләре, әниләре ришәт итәдне. Юк, кайсы юленешне аларны җибәрергә. Әмма мин үзем артык оныкларга да, балаларга да бик теләмәс идем минем юлны сайлауларын. Чөнки бу читтән караганда гына бик җиңел юл булып күренсә дә, бик авыр юл. Аеруча бүгенге көндә, чөнки менә күреп торасыз, элекке безнең чорда җырчылар бик кадерле һәм алар бик аз иде. Һәм хәзер кызганычка каршы митим кемнең җырлысы килә, бөтен үсте сәхнәгә үрмәли. Аның әлбәттә тавышлары да бар инде, юк дип әйтә белмәйт. Әйтәм биш, тавыш кына җитми җырчы булырга. Җырчы булу өчен зур шәхес булырга кирәк.
Әгер сен шәхес бола алмасаң, сенің жаршылығыңның бір күндік кіне. Ол бұш жаршы бола. Онда өзіңіз білесіз, мен қайбір жаршылар бік қобынып кетелер де, бір-екі елден жала сөнелер. Шынки шәхес юқ. Әмін сіз кім қайдар вақытыңны әрем етме деп еткеніңіз болды ма? Болды. Олар сын тыңлады? Қайбірлер тыңлады. Қайбірлер мені керешін шеткенім бар. Шыңа жырлай керек. Юқ, оларның характер юқ. Шынки жерші болу үшін, әлі бит ол тегі фанат бұлай керек. Оны сен, сенің күшілі характерін баға тиеш. Шынки кертелер бік көп, ауырылға бік көп, бүгін күнде шыңнан да жерші болып кету үшін. Тегі шырақлар әріштегіне елдіз болып қабынып кету ол бік сирек кішіге берді. Әйінді мені өзіңнің қызметтің білін тир төгіп, тұрышып, жерші болып кету. Бүгінгі күнде бик ауыр. Ол бары тек әйтәм өчі шул лотарейден шул машина атусыман. Анықлар темысын дауам етіп, оларға тиешілі иқтибарыңызны бөле аласыз ма? Әлбетте бик тұрышам, чүнкі менің өзімнің әтіп оларға иқтибарым балаларға шул гастролерге жүріп, бик өз жетіп өтмеген ей уақытында. Кересін шағады анықларға өзімнің иқтибарын көбірек беруге тырышам. Хәмінде ол менің көбірек, шынанда көп мәләзеттен мен өзімді мәхрүм еткенмін екен. Балаларыны яратып, балаларыны тәрбиелеу татып. Ол аның әлбетте ауырлығы да бик көп инде. Әмма аларын бары бір мына не айтсаң да, мына һәрбір хатын-кыз әйтә ала, бала тудырға әлбетте 1-2 ел ауыр инде. Еллай тегесе мынасы ауырта, әйнде ана соң аның мына бүтін матурлығын көре башлап, ол несең ашу кадәр рухи рәхәтлік китерә. Мына аларны хатын-кыз 3-4 яшында шуны аңлы башын яңадан һәр бер хатын-кыздан сорасаң, яңа тапкан бала, яңа гына бала тапкан, яңадан табарыйммы дип әйтсәң, ул инде шул азапларына соң әйтер, "Юк" дип. Һәм мен күбесен аңлыйм да, чөнки бала табу битендә бер хатын-кыз үзе генә аңлый. Әйне менә шушы азаплар онытыла бер 2-3 елдан соң, 2-4 елдан соң яңадан шушы үскен баласына қарап, аның матурлығына, аның ише кетіп, күн сайын аның үсіп, күн сайын ол қызығырақ бола бит. Яңа сөздер, яңа нәрселер, яңа шығырлар көріп, аның үшін қуанып, яңадан яңа бала, яңа табы бала ұп қайты тұрында енді қиялана башлай. Табиғат ішік қоралған бит. Шыңа көрі кішілік ол бір қашанда тоқтамас, бітмес. Шынки мен шушы аналық инстинкті бітмесе. Ол бітместі. Анықлар өз бірінші вақыт ұздырасыз? Көбірек, мен Аллаға шүкір өзімнің үртім бірін яшайым. Алла бізге келдер, біздің бүгінде онда квартиры төгіл, шығасында нәрсе ішесің, шоны ішесің, жүгір бересің, шол яшыл серімді топ ойнасың, футбол ойнасың, тігіс ойнасың. Ғымымен барыс нәрсе біз. Жай күндерінде бүйк кератағыз енді шол табиғатқа шығарға. Бұл енді біздің ең яратқан шығар біз. Онда бір келіп шығып, бұл ең істеп қала тұрған номинатлар аларға. Аларына ел бойы сөйлейдер. Енді мен ұрықларымна қазір шетелдерге өзімді алып барға да яратам. Алар бірге алтырға. Аларға да бейік шығы. Шол көбірек бұл қатыршам. Зүфір абы, әйтек сіздің 3 ай бұш вақытыңыз бар, хам бірнеңде финанс шектіліклер жоқ. Нәрсе ішесіз келе шұны ішесіз, сіз нәрсе біле шұғылайынар едіңіз? Мен көбірек, әлбәтті, табиғатке ерірейм. Табиғат, мен табиғат ішесе, мен білесім мә? Ел, сіздің бірнеңде финанс шектіліклер көп ма оқша тіліс шұл қадар оқша бар. Бұш вақыт. Бар бір. Бұш вақыт болса, табиғат. Мені финанс мүмкіншіліктер орты керек ме? Мені ақша керек ме көп? Демек, сіз автор боларак көп гонорар аласыз? Йо! Әгер де авторлар мені шалтырат екен, эх, сұфар шұқалы яқша гонорар келе башлады, мені бұсы ең қуанышлай бар. Бұл менің үшінің динек нәтижесі бар деген сөз. Мен бүгін күнде тыршам, хәр бір автор өзінің гонорарын, тиешілі гонорарын ала алсын айды деп. Хәм енді әлбетте өзімнің тиешінде олсам, әлбетте қанағат. Мені сіздің сұрауға яңадан қайтып, мен енді әгерде бұш уақытым көбірек болса, мен
мына шушы яңадан шушы үземме балаларыма табигатка рухларыма багышлар идем. Чөнки кеше өчен иң кеше ул табигат баласы. Шәһәрдә түгел, менә табигатьтә. Мин күбрәк урманнарда йөрергә яратам, кырларда йөрергә яратам. Мин җәйгә чыгуга иң беренче булып, менә беләсезме, Казанда түгел язның килүен, авылда язның ничек килүен күрәсем килә. Чөнки Казанда яз килүендә, җәй килүендә, кыш килүендә артык күрмешне сизмешне. Ә менә табигатьтә менә шу ел фасылларының үзгәрүе ул бөтенләй башка нәрсә. Ул бөтенләй ул менә җир, үзе бер җир. Җир ул шәһәрдә тумый, җир ул табигатьтә авылда туа. Менә мин әйтәм, шәһәрдә туган кешеләр арасында мин бер генә композиторда бер генә шагыйрьне дә белмим. Чөнки бөтен яхшы хис, җылы хис, табигый хис ул бары тик менә табигатьтән генә килә. Ә бу вакытыгызны ничек уздырасыз? Сезнең бит әле яхшы спортчы икәнегезне беләбез. Бу вакыт шул табигать тыңласа. Әйе. Әле һаман да 60 булса да, без инде күптәннә, безнең бит авторларның, җырчыларның, дөресрәге, артистларның үзләренең командасы бар бит. Без инде күптәннә менә яхшы мөнәсәбәттә яшибез Динамо ишмасы белән, Динамо стадионы белән. Һәм шунда без инде бик күптәннән шунда йөрибез, волейбол уйныйбыз. Анда журналистлар да бик күп шөгыльләнәләр. Безнең элеке күбрәк тә булалар, әлбәттә. Төрле чаралар, соревнованиялар уздырадырык. Инде бу хәдәр бик күп катнашыпмаса, барыбер менә шушы без атнага ике мәртәбә Аллаһка шөкер тырышабыз, анда барып һаман да үзебезнең формада тора. Я калса без Зөһрә ханым хакында да сөйләшергә тиешбез, чөнки күпчелек мәхәббәт җырларыгыз барыбер аңа багышлангандыр. Менә кияүгә чыккач, өйләнешкәч язылган җырлар дип әйттегез бит. Әлбәттә бит, инде ни сәездә үзеңнең тормыш иптәшең, хатының, җәмәгатең, ул сиңа иң беренче елларда өйләнешкәндә бер караш булса аңа, күбрәк әлбәттә инде бары тик хатын-кыз булар яратып караш булса, инде менә күбрәк еллар узган саен ул сиңа гомумән башка ничек дип әйтәм, мөнәсәбәтләр формалаша башлый. Ул сиңа дус та, ул сиңа иптәш та, ул сиңа киңәшче та, ул сиңа гомумән менә шул чырак булмаса, мин уйлыйм, күп гаиләләр шушы картлык көннәренә хәтле бергә яши алмаслар иде. Чөнки мәхәббәт бит ул ни сәгездә еллар узган саен ничектер соры төскә әйләнә башлый. Инде күнегәсең мәхәббәт бит инде ул җете кызыл тиз уңа диләр. Әгәр син ныграк та яраткан булсаң, ул әле мәхәббәтен тизрәк тә сударга мөмкин. Ә инде менә күбрәк мин берлек барлык яшьләргә тәкъдим итәр идем. Сиңа ярыңны сайларга кирәк. Бары тик башыңны югалтып яратып кына түгел, уйлап алдагы көннәрне, сен менә шуны аңлай, син хатын итеп карап, бу ничек булыр икән алдагы көннәрдә дип менә атала бәрелә бер атна йөрдең дә, инде икенче атна син аңа үзеңнең кулыңны, йөрәгеңне тәкъдим итәсең. Не по любви, а по расчету булып чыга бит. Юк инде, алай түгел. Алай түгел, алдагы көнен уйлау, ул теге анда булган кеше ярату да. Ярату әлбәттә беренче урында булат. Инде инде яратмаган кешегә бу яхшы ашарга пешерә, бу яхшы әзерлей дип кенә кеге чыгып, яки анда яны булмый. Менә барысында уйлап эшләргә кирәк. Чөнки гомере бит ул озын. Гомере буе синең нәрсә генә булмаска мөмкин. Менә шу авыр гомер юлларын узарга син үзеңә дөрес итеп сайлау кирәк тормыш иптәшең. Мин бүгенге көндә Құдайға рәхмәтлімін, менә үземнең бүгенге көндә хаманда бергә яши торган хатыным булганына. Чөнки мин инде ел сайын ничек дип әйтим, инде үземне мактап та куям, дөрес итеп сайлаганмын икән дип.
Әбәлкі маңын керісік де бардыр, шынки әйтәдер, әйтәдер біл. Біз мәтәрін қатын қызын көрәбіз де, яратабыз де. Ол бізіне сайлай ма? Сайламай ба? Ол бітінде қатын қызыршы. Әгер де ол риза болмаса, біз бітәрін күшті бейлендір алмаймыз. Шынан көрә, мәне біз сайлау деген мәселә, ол ики яқлы. Ики яқлығына дебетті алмай көбірек қатын қыздан тұра. Біз яратабыз екен, бізді сайлаушы ұл қатын қыз. Әміне демек, ансын айтыра керек, Зықыра демек мені сайлаған екен, менің рахметлі мен. Демек, ол ана, аныңда баш ішілеген көресің. Әйінде бүгінгі күнде келгенде, ұл қаманда ішілей, аның іші бек қатлаулы, Республика онкология өзәкінде, ол табиб, врач. Шыңа күре, өзен аяммеше, жәлләмеше әлқамында ішілей. Пәм біз енді көбірек бүтін ялларыбызны біргеліп ұзырға тұршабыз. Қоя барсақ та бірге барабыз. Бар өш өндесім ялар. Әм мен қатыннан біраз ялатым әлі, сен де менден ялайт әлі, бар санитория барып қайт. Біз алай арты бір-бірімізден башқа ермейбіз. Қоя барсақ та бірге барға тұршабыз. Шынки, әйткенімше, ғұмырымның ең матур шырлары, шоқшы кастролерді ері бұзған вақытлар, көпме біз ялғыз болған ба, шоңын көрі қалған ғұмырларына көпірі бірге болға тұршабыз. Әміне қойсы жырларығызына Зықыра ханымға бағышланған? Менің жырымда бар, Зықыра кәй ялғызым дегенде де жырым бар, мақсус, аңа язған. Аның шығыр авторы Нариман Камал, аның қатын шылайық Зықыра. Мен шоңын көрі біз екі Зықыраға бағышланған жыры. Сүйлешіп жазылған. Ие, мақсус, шылай, шындай, шылай жазылған жыры. Әлбетте бүтін жырыңна қатыныңа бағышлап жазып жырлап болмай. Ол бетінде абстракт не бір, тіке, жекті бәйтемейін де. Мәхәббет те бит оған сен аны зұр көзіктен шығып ядасың. Сен өзіңнің есіміңнен түгіл, сен хәр бір кішінің хисін өзіңнің ерегің арқылы өт кересің. Мәселен, мен жазам екен кімніңдір Алла сақасын әті сүлген ме, әні сүлген ме, мәлі үшінде бек ауыр жыр шығыр қолға келіп кіргеш, ядасы келем, мәселен, менім әні әті есен. Әбет ол кешірген қәліні сен кешірәбілігі әті ештің. Хәм сен өзің ішіңіне төгіл, өзің ісіменіңе төгіл, қәр бір кіші ісімінен язған көбік, жырлаған көбік жырлаға тиештің. Мен әзалда отырған қәр бір кіші отырып таңлаға тиеш, қарап өмін әк мені тұрда жырлай бетті. Нүжәлі мұның да шолай екен болған деп, ұлап отырға тиеш ол. Әбақтың ісі әмейінде бүтінде аңдыр әсабымызға мүмкін. Шаңа көрі, біз шағырлар, композиторлар ол қәр бір кішінің тойдасы білен хистері беншіге тиеш. Кешіре білге тиеш. Қар бір тұйдығында қисіне, өзіңіне кетіп. Ә бүгін күнде нендер жер үстінде шейсі ма? Бүгін күнде айырып құйған шығырларым жоқ, чүнкі әлі көптен түріне бір өзіме ұшаған жер жазым, мақсус өзім үшін жаздым. Жершілді ойлап отырсыңдар, бермей бір кішіге де бөжеріні. Чүнкі енді қадыр бөжеріні Алла берсе, мені тезден Татар радиосы бойынша, һәм ТИМ-ТВ каналынан біз ротация баршан ашақ. Һәм мен өлім, мына бұл жеріне язылу тарихы да бек қиық, бек шектеп айтамын де, язылу тарихының бек күн тәләп етті, шында күннің тәләбі. Бір қарағанда бұл тема енді көптен топталған тема болса да, алайтып язылған жерлер жоқ еді. Мен бұл жырының текстінде мақсус мына шушы есімін айтып, аны іштәлігін деген примерін айтып, яздырдым Шағира Гүлнар Айыпова. Жырының есімі болашақ, сүйген яры керек хәр кімге. Шынки бары тек мына сүйген яры кіші болғанда ғана, кіші үшін дүния, яшау, тулы мағыналы. Әйінде кішінің сүйген яры болмаса, дүниеда яшау бітіріне қызық түгіл. Әне үшін яшырға керек деген нәрсе бар, сүйген яры болмаса. Сүйген яры болса, дүниеда бітін нәрсе, қатты ашта отырып бұла, яланғашта отырып бұла,
сенің сүйген ярың бар. Ол барысында алмаштыра. Зафар абай, вақыт тауып біздің студияға келгеніңіз үшін, қонақ болғаныңыз үшін зор рахмет сізге. Әлі Құдай насип етсе, бәлкі юбилейіңіз, алдыңнан да көрішерміз. Мен сізге тілегім шул, Илхам сізді ташламасын, Илхам сізге ешірек келсін, һәм тағы да хитларыңыз білен бізді тамашашыларыңызды сүйіндіріңіз. Рахмет жоқсан шақырғаныңыз үшін, яңадан тамашашылған шыраштырғаныңыз үшін, һәм енді әлбетте, мен өлем, әлі яңадан біз шырашырбыз, сіз шақырсағыз әлбетте, біз тілеп, рахатланып келербіз. Сау болыңыз.